созақта француз тілшілері жүр дамыған е журналистерін терске жұрты несімен тартты қай салаға қызығушылық басым сапар соңынан сүгір елі туралы не жазылады мәселенің мәнісін тілшіміз анықтап көрді созақ уран өндірісі дамыған аудан статистиканы сөйлететін болсақ облыста өндірілетін өнімнің отыз пайызын менделеов кестесіндегі осы элемент құрайды ауданға арнайы іс сапармен келген француз журналистерінде осы мәлімет қызықтырып отыр олар қазақстан туралы көп естіткен хабар деректің бәрі оң саммит өткізуде де көрме ұйымдастыруда да шашасына шаң жуытпай отырғанын жақсы біледі мақтау көп елді көргіміз білгіміз келеді дейді телерадио мен газет қызметкерлері мәртебелі меймандарды аудан басшысының өзі қабылдап көкейкест сұрақтарға жауап берді so its my, uh, my first trip in қазақстанға екінші рет келіп тұрмын мақсатым уран өндіретін кәсіп орындарды көріп аудан қалқымен кездесу олардың ойларын білу уран өндіретін аймақтың жұмыс істеген көру француз тілшілер көлемі жағынан өз елінде тоғыз мемлекет сиятын қазақстанның жеріне еліне риза болды тұрмысы тәуір саясаты салмақты экономика көршілерден көшілгері бір ғана аудан аумағын айтқаның өзінде өндіріс өркен деп тұр созақ бұл жағынан тілшілердің тың тақырыбына арқау болмақ мен to... қазақстанға бірінші рет келіп тұрмын мақсатын уран өндіретін катко біріккен кәсіп орын өз көзімен көргім келді біз көрген білгенімізді францияға барған кезде газетке жазатын боламыз сапар барысынан түйілген ой қомақты тілшілер өз жерлестері қазақ жеріндегі қазба байлықты қалай игеру үстінде содан хабар алды шетелдік инвесторлар жергілікті халыққа қаншалықты қамқорлық жасап жатыр оны да біліп қайтты журналистердің айтуынша желтоқсанның жетісі мен сегізіне франция президенті франсуа опландтың қазақ елбасымен кездесу жоспарланған сапар қорытындысы бойынша жуық жарық көретін мақала қазақтарды француздарға жетік таныстырудың алғашқы қадамы болмақ Айдо игіликов ажар момынбек нұржан ақжолов оңтүстік ақпарат